Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін біз сіздермен философия курсын бастағалы отырмыз. Осы курс барысында бүгінгі сіздерге оқитын дәрісіміздің тақырыбы бұл ойлау мәдениетінің пайда болуы. Осы дәріс барысында негізгі қарастырылатын мәселелер бұл ойлау мәдениеті, философия ұғымы, оның ішінде философия және даналық, философияның негізгі бөлімдері, философияның адам қоғам өмірінде алатын орны. Философия дегеніміз бұл белгілі бір тарихи кезеңде пісіп жетіліп отыратын қоғамдық сананың ерекше түрі. Адамзат баласының ғасырлар бойғы мәдениетінің дамуы осы философиямен тығыз байланысты. Сонау ерте кезеңнен бастап бүгінгі дәуірге дейінгі адам баласының жүріп өткен тарихи уақытын біз осы оның ойлау мәдениетімен ұштастырамыз. Ойлау мәдениеті осы себеппен тарихи мағынаға ие ұғым. Ойлау мәдениетін зерделеуде біздер адам баласының осы дүниедегі орнын, оның шығармашылығының, оның мәдениетінің, оның қоғамының, яғни мәдениет пен қоғамға, оның дамуына қажетті тәжірибелерді, білім түрлерін, құндылықтарды қалыптастыруын біз анық көре аламыз. Ойлау мәдениеті бұл философияның пайда болуымен тығыз байланысты, философияның қалыптасуының негізінде адам баласының даналығы жатыр. Әл-Фараби айтқандай, философияның дамуы бұл қоғамның рухани деңгейіне тәуелді. Осы себептен адамзат баласы бүгінгі уақыттағы мәдениеттің, өркениеттің биік деңгейлеріне қол жеткізуде ең бірінші оған қажетті құндылықтарды құралдарды қалыптастыруға терең мән бергендігі анық. Ал осы болашаққа деген адам баласының интеллектуалдық ұмтылысының негізінде ойлау мәдениетінің жатқандығын көреміз. Осы себептен ойлау мәдениеті барлық адамзаттың әрбір халықтың мәдениетіне тән құбылыс. Ойлау мәдениеті деген кезде адамның өзін қоршаған әлеммен рухани байланысы, оның дүниетанымдық тәжірибелері, осы өзінің өмір сүріп отырған уақыт жағдайына байланысты тәжірибелерді қалыптастыруы, құндылықтарды қалыптастыруы, мәдениетті қалыптастыруы, тарихты қалыптастыруы, басқа да өзінің болашағына қажетті дүниелерді жасау мүмкіндіктері жатыр. Неміс философы Гегель: философия бұл тарихты оймен шолу деген, философия бұл ойлау дәуірі деген. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, философияны адамзат әлеміндегі ойлау мәдениетінің басталу кезеңі деп айтуымызға болады. Оған мысал ретінде тарихтың, мәдениеттің, білім түрлерінің әрбір аймақта адамзат болашағына қажетті құндылықтардың, мәдени игіліктердің қалыптасу ерекшеліктерін және негіздерін айтамыз. Мәселен, мысал ретінде айтатын болсақ, тарихымызға қарайтын болсақ, қазақ қоғамының рухани өмірінде тұлғалар дәстүрі орын алды. Мысалы, билер институты, жыраулар институты, батырлар институты, бұлардың барлығының қалыптасу негізінде ойлау мәдениеті жатыр. Мысалы, осы билердің, жыраулардың, батырлардың институтының қалыптасуының әрмен қарай жалғасуының негізінде халықтың дүниетанымының, әлеуметтік танымының ерекше құбылысқа ие болуын айтамыз. Енді философияны біз ойлау мәдениетінің бір үзілмес, яғни үнемі құндылыққа айналып отыратын негізі деп айтатын болсақ, бұған жалпы
Мысал ретінде біздер философия ұғымын даналықты айтуымызға болады. Философия ұғымы ежелгі грек тілінен аударғанда даналыққа құштарлық деген мағынаны білдіреді. Философия әр халықтың мәдениетінде бар. Әр халықтың дүниетанымдық тәжірибелерімен байланысты дүние. Бірақ ежелгі дәуірде грек мәдениетінде философия арнайы пән ретінде, арнайы ілім ретінде, жеке дербес ғылым ретінде зерделене бастады. Ең алғаш рет философия ұғымын қолданған грек философтары. Бұл ұғымды қолданудағы мақсат сол кезде осы көне мәдениет кеңістігінде қоғамның дамуына қажетті білім түрлерін, мәселелерді зерттеу мақсатында туындаса қажет. Ең алғаш рет философия ұғымын қолданған грек философы Пифагор деген деректер жиі айтылады. Оның пайымдауынша философия ақиқатты танудың, зерделеудің құралы. Ежелгі дәуірдегі грек философтары үшін ақиқат бұл қоғамға, адам өміріне, адамзат өміріне игілік әкелетін дүниелер. Мысалы, Абай қара сөздерінде осы мәселеге байланысты көптеген ойлар айтылған. Мәселен, Абай былай дейді: адам дүниеге екі мақсатпен келеді. Біріншісі көрсем білсем деген мақсатта, екіншісі ішсем жесем деген мақсатта. Шынымен де тарихи тәжірибе тұрғысынан қарайтын болсақ, адамды, қоғамды, адамзатты игілікке жетелейтін құндылық бұл білім, өнер, ғылым. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, Абай тұжырымы негізінде біздер көне дәуірдегі грек мәдениетіндегі философтардың даналық философия ұғымы тұрғысындағы көзқарастарының мәнін түсіне аламыз. Философия ұғымы бұл мәдениеттің, адамзат мәдениетінің негізгі рухани көзі болып табылады. Осы философия ұғымын зерделеу мақсатында адамзат әлемінде жалпы интеллектуалдық дәстүрдің қалыптасқандығын біз байқаймыз. Осы интеллектуалдық дәстүрдің негізінде барлық ғылым түрлері қалыптаса бастады. Яғни бұл ғылым түрлерінің қалыптасуының негізінде философияның мәселелері немесе адамзаттың болашағына қатысты мәселелерді философиялық тұрғыда зерделеу жатыр. Осы тұрғыдан қарайтын болса, ол философия бір уақытта қалыптасып, жойылып отыратын білім түрі болған жоқ. Керісінше, тарих бойы, ғасырлар бойы, әрбір уақыт шеңберінде, яғни әрбір уақыттың көкжиегінде жаңа ғылым мен білім түрлерінің пайда болуына әсер ететін үлкен бір дүниеге айналды. Даналық біз жаңа айтып өткендей, әрбір халықтың мәдениетінде бар, әрбір халықтың осы өзінің атамекен болмысына сай өмір сүру тәжірибелерін қалыптастыруы, болашақ ұрпақ игілігіне қажет құндылықтарды қалыптастыруы, ол сол халықтың даналығымен, өмірлік тәжірибелерімен тығыз байланысты. Яғни, даналық бұл адамның табиғатына тән негізгі құндылық, негізгі тәжірибе, негізгі білім деп айтуымызға болады. Грек философтары осы философия арқылы білім түрлерін зерттей бастады. Яғни, шынайы білім, бұл қандай білім, даналық дегеніміз не нәрсе, даналықтың ерекшелігі неде, құндылығы неде. Осы бағытта, яғни, жоғарғы игіліктер, ең басты игіліктер қоғамға насихаттала бастаған. Енді философия мақсатында жалпы философияның қалыптасуына себеп болған нәрсе ол үнемі адамзат әлемінде орын алып жатқан мәселелер. Адамзат баласы үшін күрделі үлкен бұл мәселе айнала қоршаған орта, табиғат, оны тану, зерттеу, неден тұратындығын білу. Осы мәселелер болды. Осы мәселелерді шешуде адамзат баласы сан ғасырлар бойы ізденіп
келе жатқандығын біз білеміз. Соның бір нақты айқын көрінісін біз ғылым дейміз. Философияның ерекшелігі бұл өз әр ғасырдың шеңберінде қоғамға, адамзат болашағына қатысты тиесілі мәселелерді зерттей отырып, оның шешудің жолдарын қоғамға ұсынып отырады. Осы себептен философия бастапқы кезеңде даналық ретінде қалыптасты, үлкен бір тәжірибе ретінде қалыптасты, ілім ретінде қалыптасты. Белгілі бір уақыттарда философия ғылым негізінде көріне бастады. Яғни философияны ғылымға айналдыру, ғылым ретінде түсіну мәселелері жолға қойылды. Бірақ философияның өзінің жалпы мақсаты, тарихтан келе жатқан мақсаты бұл өзінің жалпы бастапқы тұлғасын сақтап отыру. Ол не үшін қажет деген сұрақ туындайды. Мәселен, әрбір уақыттың шеңберінде білімнің, ғылымның жаңа түрлері пайда болады. Бірақ ол ғылымның пайда болуы адамзат болмысына қатысты мәселелерді толық шешпеуі мүмкін. Ал осындай жағдайда философия өзінің бастапқы уақыттағы мәселелеріне қайтып оралып отырады. Бұның ар жағында қандай мәселелер тұр? Жалпы философияның ғылымнан айырмашылығы оның өзінің бастапқы уақыттағы мәртебесін сақтап отыруы жалпы адам болмысының рухани негіздеріне көңіл бөлетіндігі. Мәселен, ғылым бұл қоғамның дамуына әсер ететін негізгі құрал болып табылатын болса, ал ғылымды дамытатын адам. Сол себеппен қашанда күрделі негізгі іргелі мәселелер адамның рухани болмысымен тығыз байланысты. Осы мақсатта біз философияның негізінде ойлау мәдениетінің қалыптасқандығын біз көреміз. Философия және дүниетаным. Философия дүниетанымның бір іргелі саласы деп айтуымызға болады. Біз бұл жөнінде кейінгі дәрістерде әрине кеңірек тоқталатын боламыз. Мәселен, біз жаңа айтып өткендей, адамзат баласының ерте кезеңнен бастап бүгінгі уақытқа дейінгі қалыптастырған тәжірибелері, білім түрлері бұл дүниетанымдық тәжірибе. Осы дүниетанымдық көзқарастың адамзат әлемінде бірнеше түрге бөлінетіндігі белгілі. Мәселен, мифология, дін, философия және ғылым. Осы бағытта философиялық білімнің басқа білімдерден ерекшеліктері оның негізгі өрісі дүниетанымдық негізде үлкен бір құбылысқа айналып отыруында. Сол себеппен философияны біз дүниетанымның бір ерекше талас деп те айтамыз. Философия сан ғасырлық тарихы бар дүние. Сонау біздің заманымыздан бұрынғы 7-5 ғасырларда грек мәдениетінде жеке дербес пән ғылым ретінде, ілім ретінде қалыптасу кезеңінен бастап, философия адамзат әлемінде мәдениетінің өрісінде өзінің іргелі негізгі тармақтарын қалыптастырып отырды. Бұл философияның іргелі салалары, негізгі бөлімдері, негізгі бағыттары оның әр ғасырдың шеңберіндегі зерттеп отырған мәселелерімен тығыз байланысты. Атап айтсақ, олар онтология, яғни болмыс туралы ілім, екінші гносеология, яғни таным туралы ілім, үшінші диалектика, даму туралы ілім, келесі аксиология, құндылық туралы ілім, келесі антропология, философиялық антропология, адам туралы ілім. Бұлар негізгі іргелі философияның тармақтары болып табылады. Осы тармақтардың негізгі бөлімдердің негізінде жатқан білімдер, бұлар философияның іргелі проблемаларын айқындап отырады. Мәселен, болмыс. Шынымен де адамзат баласы үшін күрделі, ауқымды мәселе
бул әлем мен табиғат пен тығыз байланысты. Біз осы бағытта ғылым түрлерінің қалыптасып отырғандығын біз жаңа айтып өттік. Екінші гносеология таным. Таным мәселесі. Таным деген бұл адам баласы үшін негізгі мүмкіндік. Философияның басты міндеті осы адамның рухани әлемін, адам танымының ішкі құрылымын зерттеу болды. Себебі адам өзінің болашағына, қоғамына қажетті білім түрлерін қалыптастыру үшін міндеттерде танымның құрылымын, оның ішкі мүмкіндіктерін, яғни қызметін, қасиетін, табиғатын білуі тиіс. Осы бағытта философияның тармағы гносеология қалыптасты. Үшінші диалектика. Бұл ерте кезеңнен баста қалыптасқан философияның даму жөніндегі тармағы. Жалпы диалектика бұл табиғаттың, адам болмысының, қоғамның даму заңдылықтарын зерттейді. Бұл ілімнің өзіндік категориялары бар. Келесі аксиология. Бұл сонау 3000 жылдан астам тарихы бар философияның іргелі проблемаларының бірі. Сонау ежелгі дәуірдегі грек философы Сократтың игілік дегеніміз не нәрсе деген сауалынан бастап, осы жалпы аксиология мәселесі, яғни құндылықтар туралы зерттеу ізденістің орын алғандығы белгілі. Осы Сократтың сауалы адамзат әлемінде бүгінгі заманға дейін өзінің өзектілігін айқындап отыр. Яғни шынымен де адамзат баласы үшін, ұрпақ үшін, болашақ үшін не нәрсе игілік болып табылады. Осы сауалдың барысында философияның іргелі бөлімі аксиология, яғни құндылықтар туралы ілімі қалыптасты. Бұл жеке дербес ілім ретінде 19-шы ғасырда Еуропа мәдениетінде қалыптасты. Философиялық антропология бұл адам туралы ілім. Адам бұл дүниенің орталығы, философияның негізгі проблемасы осы адамның болмысымен тығыз байланысты. Сол себеппен философияда адам мәселесі бұл үлкен күрделі негізгі мәселелердің бірі болып табылады. Құрметті студенттер, осы дәріс барысында айтылып отырған мәселелер осы философияның қандай ғылым екендігін, қандай мақсатта оқытылып жатқандығын, не үшін қажеттігін бізге айқындайды. Шынымен де қарайтын болсақ, Әл-Фараби айтқан, біз жақсы ақыл парасатты меңгеру арқылы философияны меңгереміз деген. Шынымен де қарайтын болсақ, қай заманда болмасын, бүгінгі жаһандану заманында да таным, болмыс мәселесі, құндылық мәселесі, даму мәселесі өзінің өзектілігін жоймай отыр. Осы мақсатта біз жаңа айтып өткендей, адам өзінің қоғамына, өміріне қажетті барлық құралдың, яғни ғылымның түрлерін жасайды, бірақ ол қандай уақыт жағдайында болмасын, өзінің адами тұлғасын, құндылықтарын сақтап қалуы тиіс. Осындай уақыт жағдайында адамға қажет ерекше үлкен білімнің түрі бұл философия. Осы жерде мынадай неміс философ Гегельдің ойлары есімізге түседі. Әр адам мемлекеттің азаматына айналу үшін жалпы қоғамдық сана формаларын меңгеру тиіс. Шынымен де қарайтын болсақ, әрбір халықтың мәдениетіндегі ойшылдар дәстүрі сол қоғамға бағыт көрсету үшін ұрпақтың рухани деңгейде қалыптасуы үшін қалыптасқан жалпы дүниелер, тәжірибелер ойлау мәдениетінің ерекше үлгісі екендігі белгілі. Осы мақсатта философия осы жоғары оқу орындарында әрбір мамандыққа оқытылады. Бұл пәнді оқытылудағы мақсат әр адамның маман ретінде, болашақ маман иесі ретінде, мемлекет азаматы ретінде қалыптасуына бағдар беру. Яғни әрбір уақытта сол қоғамның, ұлттың әрбір жеке адамның болашағына қажет нәрсе бұл тарихи тәжірибе екендігі анық. Осындай тарихи тәжірибелердің үлкен бір жиынтығын біз философияның негізінен таба аламыз. Неміс философы Кант
Философияға былай деп анықтама берген. Философия кез келген білімнің адамдық зерденің маңызды мақсаттарына қатынасы туралы ғылым. Ал философ зерденің шебері емес, адамдық зерденің заңдарын жасаушы деген. Яғни, әрбір қоғамдағы адамның болмысы, іс-әрекеті оның ойлау мәдениетімен тығыз байланысты. Осы себептен философияны оқытудың басты мақсаты, философияның басты принципі адамды, әрбір маманды ойлау мәдениетіне дағдылау. Мен осы дәріс барысында айтылған мәселелерді, идеяларды әрмен қарай талқылау үшін сіздерге мынадай бірнеше сұрақты ұсынғым келіп отыр. Әрбір мәдениетте, мәселен қазақ мәдениетінде ойлау мәдениетінің қандай үлгілері бар? Бұны біз жаңа айтып өттік. Мысалы, билердің дәстүрі бар, жыраулардың дәстүрі бар. Екінші сұрақ. Философия ұғымы. Көне грек философтары Пифагор, Сократ, Платон, Аристотель философия ұғымын қалай түсінді? Және философияға қалай анықтама берді? Келесі сұрақ. Философияның бөлімдерінің әсіресе болмыс туралы, таным туралы, даму туралы философияның негізгі тармақтарының бір-бірінен өзгешелігі және бір-бірімен байланысы неде? Келесі сұрақ. Философияның қоғам адам өмірінде алатын орны қандай? Келесі сұрақ. Әл-Фараби философияға қалайша қандай сипаттама берген?